Біз сырники жасауға кірісетін боламыз. Сол үшін бізге қажет творог, 250 грамм, 1 дана жұмыртқа, аздап қант, 3 қасық ұн және ванилин қажет. Бірінші творогымызды езіп аламыз. Енді мұнда 1 дана жұмыртқамызды саламыз. Енді біз мұнда қантымызды қосамыз. Ванилин қосамыз. Ванилин қоспасаңыздар да болады, бірақ осылай араластырамыз. Ұнымызды қосамыз. 3 қасық ұнымызды қосамыз. Үстелімізге аздап ұнымызды сеуіп аламыз. Және творогымызды түсіреміз. Ұнға бір дөңгелетіп алдық. Енді сырникімізді бөлшектеп бөліп шығамыз. Сырникімізді дөңгелетеміз. Оған шариктің формасын беріп шығамыз. Енді баяу отта қуыратын боламыз. Сырникімізге дөңгелек форма береміз. Енді бұны баяу отта қуыратын боламыз. Осылай аздап май құйып, отта қуырып аламыз. Мінекей біздің сырникіміз дайын. Сіз оны балмен, немесе қаймақпен, әртүрлі тәтті джемдермен ұсынсаңыз болады. Бұл таптырмас таңғы ас. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап, отчет жіберуді ұмытпаңыздар.